Елубаева Нұрсұлу Жарыбайына, Қарағанды облысы, Қарқаралы ауданы, Ынталы ауылының жалпы білім беретін номері 3-ші мектебінің химия пәні мұғалімі. Бұрын халықаралық республикалық байқауларға қатысу тәжірибем жоқ, алайда республикалық педагогикалық оқу химия биология пәні мұғалімдерінің бірінші съезіне қатысқанын, бірақ байқауларға қатысып жетістіктерге ие болудың сәті түспеді. Педагогикалық идеялар панорамасы байқау жайында Қарағанды қаласындағы өрле біліктілік арттыру орталығында химия пәні мұғалімдерінің біліктілік арттыру курсына қатысу барысында білдім. Байқауға қатысудың негізгі мотивациясы өзімнің мұғалімдік құзыреттілігімді сынап көру, педагогикалық шеберлігімді жетілдіру болды. Байқауға қатысу үшін таңдалған тақырып биоорганикалық қосылыстардың генетикалық қатары бөлім бойынша тақырыптар арасында өзіндік ерекшелігі бар, қиындығы жоғары тақырып болып саналады. Және оны таңдау себебім бұл сабақта оқушылардың тара бойынша білімдерін жүйелей отырып, шығармашылық зерттеуші қабілеттерін дамыту, оқу дағдысының деңгейлерін тереңдету мүмкіндігі ашылады. Байқауға дайындық оқу бағдарламасына сәйкес сабақтың қысқа мерзімдік жоспарын құрып, қажетті ресурстарды іріктеу, материалдарды даярлау сияқты жұмыстармен басталды. Бейнеролик 8-ші сыныпта химиядан өткен ашық сабақ желісі бойынша жасалды. Биорганикалық қосылыстардың генетикалық қатары тақырыбының оқу бағдарламасы бойынша оқыту мақсатына жетуге бағытталған жеке, жұптық, топтық тапсырмалар ойын элементтерімен ұштастырылып қолданылды. Бүгінгі ғаламдану үрдісінде сабақта ұлттық құндылықтардың элементтерін қолдандым, яғни жеті ата, шежіре сияқты ұғымдарды ұрпақ санасына сіңіруге ықпал ету арқылы ұстаздық парызымды орындауға қадам жасадым деп ойлаймын. Конкурстық бейнеролик жасау кезінде Атамұра баспасынан шыққан 8-ші сыныптың химия оқулығы авторлары Усманова, Сахарьянова, Сахариева осы тақырыптағы сабақтың бейне үзінділері, сабаққа арнайы жасалған слайд презентация және зертханалық жұмысты инфоурок сайтынан алынған бейне жазбасы қолданылды. Байқауға дайындық барысында мұғалім ретінде өзімнің ақпараттық коммуникативтік құзыреттілігімнің жеткіліксіз екенін жете түсіндім. Ауыл мектебіне бейнеролик түсіру мен оны монтаждау жағынан техникалық көмек бере алатын мамандардың тапшылығын өте терең сезіндім. Сондықтан да осы өткен аптада ғана цифрлы ұстаз онлайн курсына жазылып, бұл бағыттағы оқылымды түзетуге алғашқы қадам жасауыма педагогикалық идеялар панорамасы байқауы түрткі болды. Республикалық кезеңге өткенімді білгенде әрине қатты қуандым. Көптеген жылдар бойғы еңбегімнің зая кетпегенін түсіндік және өзімді олимпиада медалін жеңіп алған спортшы сияқты сезіндім десем де болады. Байқауға қатысушылардың жобаларының біразын YouTube каналындағы өрлі білім беру арнасынан көрдім және ол жобаларды көруді өз мектебімдегі барлық әріптестеріме ұсындым. Себебі әрбір конкурстық сабақтан мұғалім өз әдістемелік қоржынына тәжірибе жинақтауына болады. Ол жобалардың болашақта өз тәжірибемде қолданатын тұстары жеткілікті, міндетті түрде қажеттісін іріктеп қолданамын деп ойлаймын. Барлық әріптестерімді осындай шығармашылық байқауларға қатысуға шақырамын. Себебі конкурстың мақсаты бірыңғай ақпараттық білім кеңістігінде заманауи педагогикалық тәжірибені жинақтау және насихаттау, педагогтардың технологиялық құзыреттіліктерін арттыру. Ал мұғалім әрқашан өзін дамытудан жалықпауы тиіс. Мұндай байқауларға қатысу педагогикалық тәжірибеге жаңа бір серпін береді. Ол ұстаз Ахмет Байтұрсыновтың мына сөзінің орайы келіп тұрғандай, білім бір құрал, білімі көп адам құралы сайыста сықылды, не істесе де келістіріп істейді. Яғни мұғалім жан жақты да білімді болуы ол әрқашан да заман талабы.